Зейнетақы шотын ашу үшін немесе қордағы салымшы сомасын тексеру үшін бірнеше мекемеге барудың керек жоқ. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры халыққа қызмет көрсету сапасын арттыру үшін электронды жүйені іске қосты. Ол туралы бүгін еліміз бойынша өткен ашық есік күнінде айтылды. Тақырыпты Аршын Кемелжан толықтырады. Ашық есік күніне келгендерге қызмет көрсетудің жаңа жүйесі таныстырылды. Нақтырақ айтсақ, электронды киоска. Құрылғы салымшының жинақ сомасын көрсетіп, үкімет тарапынан төленетін жарнаны есептеп береді. Тіптен қай жылы зейнетке шығып, айына қанша зейнетақы тағайындалатынын да білуге болады. Қазіргі уақытта халықтың көбі ғаламтор қызметін тұрақты пайдаланады. Мен баламен үйде отырғандықтан электронды қызмет өте ыңғайлы. Мен 12 жылдан бері зейнеттемін. Бұрын осындай қызмет үшін құжат жинаумен уақыт өтетін еді. Бүгіннен бастап жұрт зейнетақы шотын ашып, жинақ сомасын тексеріп, ақпарат алу үшін қор бөлімшесіне келудің қажеті жоқ. Ғаламтор болса жеткілікті. Өткен жылы іске қосылған мобильдік қосымша электронды пошта қызметін қолданатын адамдар саны қазір 4 миллионнан асыпты. Жалпы қазір еліміз бойынша 10 миллионға жуық салымшы тіркелген. Олардың жинаған қаражаты 7 триллион теңгеден асыпты. Инвестиция негізінен мемлекеттік және екінші деңгейлі банктердің құндық қағаздарына бағытталған. Айта кетейік, осы жылдың бірінші шілдесінен бастап салымшылардың зейнетке шыққанда алатын қаражат көлемі өзгереді. Бір жылда 844 мыңға алуға болады, ал енді бірінші шілдеден бастап ол сумма 937 мыңға дейін көтеріліп отыр. 937 мыңнан аз жинасаңыз, сол жинаған ақшаңызды бір жылдың ішінде алып қоясыз болды. Содан кейін бірыңғай зейнетақы қорынан сіздерде уже алатын ақша жоқ, сіз мемлекеттік зейнетақыны ғана аласыз. Ашық есік күніне келген салымшылар негізінен жинаған қаржысының болашағын алаңдайтындарын айтты. Үкімет тарапынан төленетін жарна, кепілдік және тағы басқа да сауалдарға жауапты мамандар жауап берді. Жинақтаушы зейнетақы қорындағы зейнетақы активтерін ұлттық банк сенімгерлікпен атқарады. Әрбір салымшының біздің Қазақстан Республикасындағы зейнетақы жинақтары мемлекет тарапынан кепілдік беріледі, оның сақталатынына. Сонымен қатар, шілденің бірінен бастап ең төменгі зейнетақы мөлшері 28 мыңнан 31 мың теңгеге дейін өседі. Үкімет тарапынан төленетін жарна мөлшерлемесі де көтерілді. Аршын Кемелжан, Мадин Мамбетбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы.